Құрметті талапкер, біздің факультет 1955 жылы консерваторияның ішіндегі театр бөлімінен ашылған болатын. Осы уақыт аралығында біздің факультеттен сан мыңдаған түлектер білім алып ұшты. Олардың ішінде КСРО халық әртісі Асанәлі Әшімов, Фарида Шәріпова, Сәбит Оразбаев ұлт тұлғалары болды. Егер сіз осы кісілер сияқты дарынды болсаңыз, талантты болсаңыз, егер сіз өнерді есеппен емес ессіз сүйсеңіз, онда сіз біздің факультетке келіңіз. Біз сізді шақырамыз. Уважаемые абитуриенты, для поступления в Казахскую национальную академию искусств имени Темирбека Жургенова на факультет театрального искусства по специализациям артист музыкального театра и актер драматического театра и кино положение общее. Возраст для парней не должен превышать 22 лет. Возраст для девушек не должен превышать 20 лет. Рост парней должен начинаться от 175 сантиметров. Рост девочек должен быть не менее 165 сантиметров. Для прохождения творческого экзамена вы должны подготовить программу. Она должна состоять из 4 пунктов. Первый пункт. Чтобы проверить ваши актерские навыки, вы должны подготовить этюд на предлагаемые обстоятельства. Второй пункт. Чтобы проверить, как вы работаете с авторским текстом, вы должны подготовить прозу, поэзию, басню. Ғабит Мүсірепов, Яблочки. Бір күні сабақтан қайтып келе жатсам, базарда бір әйел «Яблочки! Яблочки!» деп зар қағып тұр екен. Алманы солай айтатынын орысша қазақша тілмаштан естіген сияқты едім. Бірақ алманың өзі қандай екенін көрген емеспін. Пәтер үйімнің екі қызына бір көрмеген сыйлық жасағым келіп, базарға бұрылдым да әлгі әйелден алманың бағасын сұрадым. Жалқын қызыл жемісті әйел қолын алды да екі тиыннан деді. Ал мен 20 тиынға оның алдында қалтама салдым. 3-4-еуін шалбар қалтасына салуға тура келді. Сөйтіп, мен үйге қарай бардым. Қаланың батыс жағасында ағаштар арасында кезеде отыратын пәтер үйіме жеткенше, әр қалтамнан едәуір сыз біліне бастады. Ең ауыр халге кезеге кірген соң түстім. Үй толы адам. Жерде шай ішіп отыр екен, ал екі қыз самауырының екі жанында шай қойып отыр. Үй иесі зорлап мен де шайға отырғыз. Мен де малдас құрып отыра бердім. Сығылса отырған жұрт қалталарымды да езіп жіберді. Қалтамдағы қызыл жемістер де бұрт-бұрт жарыла бастады. Енді мен орнымнан қозғала алмай, жаңағы қалтамдағы қызыл жемістер де жарылып менің астыма түгел су өте бастады. Мұқағали Мақатаев, тоқтап отам. Тоқтап отам, атан келеді артыңды. Жүзе жүріп, жүз ойнаған сағымда, жастық дейтін көктеменің шағында өскен едік сенің анаң екеуміз осы қарттың мәпелеген бағында. Қарттың бағын жайлайтын біз ентегін, тыңдайтын біз алуан, алуан ертегін, жинап алып жүрер еді жарықтық күллі ауылдың елтеңі мен селтеңін. Ей, болашақ, қарт келеді зиялы. Кейімесін ата қыран ұялы, сен сыйласаң сәби шақтың бір сәтін, атаң саған ұзақ өмірін қияды. Ақылына айырбаста күлкіңді,
Қайтесің сол күлкі дейтін шіркінді, бейқам күліп өспеген соң өз басын бос күлкіні ұнатпаймын бір түрлі. Тоқта ботам, атаң келеді артыңда. Дария шалқар, даналығын алтыңда, сенің сәби сәттеріңнің мысқалын айырбастап, ала алмай жүр алтыңға. Тоқта ботам, атаң келеді артыңда. Мысал, құмырсқа мен шегіртке. Шырыл дауық шегіртке, ұршып жүріп ән салған. Көгалды қуып көлейттап, қызықпен жүріп жазталған. Жазды күні жапырақтың, бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті, күз болған соң кетті күй. Жылы жаз жоқ, тамақ жоқ. Өкінгеннен не пайда? Суыққа тонған, қарын ашқан. Ойын қайда? Ән қайда? Ойын менен тұрмады. Қар көрінді, қыс болды. Сауықшыл сорлы бүкшиді, тымақ қиын іс болды. Секіру қайда сүрініп, қабағын қайғы жабады. Саламда жатып дән жиған, құмырсқаны іздеп табады. Для того, чтобы мы проверили, имеется ли у вас музыкальный ритм, вы должны подготовить танец на ваш выбор. Это может быть народный танец, современный, либо классический. Для того, чтобы мы проверили, есть ли у вас музыкальный слух и насколько широк ваш голосовой диапазон, вы должны подготовить три песни. Народный, современный либо ретро, либо классическую песню. Также отличие между двумя специальностями заключается в том, что для поступления на артиста музыкального театра у вас должно быть специализированное музыкальное образование. Это может быть музыкальный колледж, либо музыкальная школа. Для абитуриентов, поступающих на специальность актер драматического театра и кино, желательно владение инструментом. Может быть гитара, домбра, либо фортепиано. Удачи!